Таиланд полициясы Бангкоктағы метро станциясы маңында болған жарылыс туралы ақпарды жоққа шығарды. Олардың түсіндіруінше, бұқаралық ақпарат көздері оны ертерек болған оқыс оқиғамен шатастырып алса керек. Ол кезде белгісіз ер адам көпір үстінде тұрған кісілерге гранат лақтырған болатын. Абырой болғанда жарылғыш зат суға құлап, ешкім зардап шекпеген. Ал күні бұрын Бангкок орталығында жойқын жарылыс болды, салдарынан 22 адам қаза тауып, тағы 120-дан астамы жарақат алған.